Өткен дәрісте біз галоген алкандардың кейбір химиялық қасиеттерін қарастырдық. Қызықты химиялық қасиеттердің бірі галоген алкандардың органометалл қосылыстарын түзу қабілеті. Бұл қандай қабілет? Органикалық химияда көміртек атомы мен металл атомы арасында байланысы бар молекулалар органометалл қосылыстары деп аталады. Алғашқылардың бірі болып, осындай өзгерісті органометалл қосылыстарының пайда болуын француз химигі Франсуа Август Виктор Грингард жүзеге асырды. 20 ғасырдың басында ол галоген алкандардың металл магниймен әрекеттесуінен магний органикалық қосылыстар түзетінін зерттеді. Ол үшін 1912 жылы Нобель сыйлығына ие болды. Гриня реактивтері сусыз, яғни абсолютті еріткіштерде алынады. Мысалы, диэтил эфирді немесе тетрагидрофуран галоген алканды магниймен жоңқасын тамызу арқылы алады. Йод және бром туындылары бұл реакцияға ықыласпен әрекеттеседі. Хлор туындылары сәл баяулау әрекеттеседі. Фтор алкандар бұл айналымға мүлдем түспейді. Бұдан әрі әрине норман реактивтердің пайда болуына әкелетін қосылыстардың осы түрін зерттеу жалғастырылды. Бұл винил магнит галогениттері. Егер галоген алкан молекуласында екі галоген молекуласы болса, бұл қандай жағдай болады? Бұл әрекетті дамытудың екі нұсқасы бар. Егер галоген атомдары бір-бірінен алыс болса, онда біз бис металл органикалық қосылыс аламыз. Егер галоген атомдары жақын болса, онда негізгі түзілу бұл сәйкес алканның пайда болуына әкелетін дегалогендеу реакциясы болып табылады. Өз табиғаты бойынша магний органикалық қосылыс өте күшті негіз, сондай-ақ күшті нуклеофил болып табылады. Сонымен қатар көміртек магний байланысының полярлығы электр терістігі төмен магний атомы ішінара оң зарядталады, ал электр терістігі жоғары көміртек атомы артық электронды тығыздыққа ие болады. Нәтижесінде Гриня реактивтері сутек катиондарының кез келген бейтараптандыру реакцияларына ықыласпен әрекеттесе алады. Сумен, қышқылдармен, спирттермен және тағы басқа қосылыстармен. Сондай-ақ нуклеофил ретінде ол галоген алкандармен өте оңай әрекеттеседі. Бұл Гриня реактивтерін синтездеуде жанама процесінің себебі болып табылады. Галоген алкандардың артық мөлшерде болса, біз химиялық экспериментті жоспарлау кезінде сөзсіз қаныққан көмірсутектердің алатындығымызға ескеруіміз керек. Гриня реактивтерінен ең көп карбонилді қосылыстармен реакцияларында қолданылады. Алдегидтер немесе кетондар жағдайында біз біріншілікте, екіншілік, үшіншілік спирттерді де оңай ала аламыз. Егер карбон қышқылының туындысы эфир Гриня реактивінің серіктесі болса, бұл жағдайда реакция үшіншілік спирттің пайда болуына әкеледі. Карбон қышқылының өзі қолданылған жағдайда карбонилді қосылыстың пайда болу сатысында тоқтайды. Биорганикалық молекулаларда да Гриня реактивтеріне бей-жай қарамайды. Мысалы, көміртегі диоксиді белгілі көмірқышқыл газы Гриня реактивімен әрекеттескенде электрофильді қасиеттерге ие болады. Бұл жағдайда біз карбон қышқылын аламыз. Бұл түрлену органикалық синтезде қолдануға өте ыңғайлы. Зертханада бастапқы галоген молекуласына бір көміртек атомына оңай қосуға болады. Гриня реактивтерін тағы бір қызықты пайдалану изотоптарды көмірсутек молекуласына енгізу әдісі. Мысалы, пропан молекуласын екі бромпропанды алуға болады. Ол одан әрі Гринердің сәйкес реактивіне айналады. Оны ауыр сумен өңдеу, яғни дейтерий атомдарымен байытылған өте селективті және екі дейтеропропонның пайда болуына әкеледі. Бұл табиғи түрде органикалық синтезде қолданылады. Тек магний органометалл қосылыстарының түзілуіне қабілетті емес. Сонымен қатар литийдің органикалық туындылары да бар. Литий органикалық қосылыстары металл литиймен белсенді галоген алканның өзара әрекеттесу арқылы Гриня реактивтеріне ұқсас болуы мүмкін. Алынған молекулада көміртегі металдың өте полярлы байланысы бар. Бұл молекулалардың түрі өте күшті негіздер және өте белсенді нуклеофилдер болып табылады. Сонымен қатар кейбір жағдайларда литий органикалық қосылыстардың белсенділігі үшін Гриня реактивтер үшін классикалық немесе ыңғайлы еріткіштер литий органикалық жағдайда жарамайды. Мысалы, диэтил эфиріндегі литий трет бутил алу мүмкін емес. Өйткені бұл екі зат бір-біріне
және өзара әрекеттесе алады. Сондай-ақ литий органикалық қосылыстардың негізділігінің артуы көбінесе қалыпты жағдайда қышқыл қасиеттерін көрсетпейтін молекулалармен өзара әрекеттесу кезінде көрінеді. Литий органикамен байланысқан кезде бұл молекулалар сутегі катиондарын бере алады. Бұл шын мәнінде қышқылдық қасиеттерінің көрінісі болып табылады. Жалпы литий органикалық қосылыстардың химиялық әрекеті Grignard реактивтері үшін толығымен қайталайды. Сонымен қатар литий органикалық қосылыстардың реактивтілігі жоғарылайды. Келесі дәрісте біз бір функционалды тобы бар органикалық молекулалардың спирттердің химиялық әрекетін қарастыратын боламыз.